тең дүние-ай. Мені мұна медресеге қаматқаны, қолқымды тар қапасқа тоқытқан ғой. Алланың үйін абақты айналдыру, не деген масқара, не деген сұмдық. Аллаху акбар. Ал енді бір-бірлеп сүреге түсіндір. Олжабай. Бисмилла рахмани рахим. Кулху Аллаху ахад. Аллаху самад, лам йалид, ва лам... Олжабай. Ихлас сүресінен шатаса отырсаң, мен саған не дейін еді? Тұрыңдан. Жазаламаңыз. Ибрахим. Біздің қазақта аюға намаз үйреткен таяқ дейтін мәтел бар. Бірақ жүрегіне жол таппаса, таяқтың да ашуы жүрмейтін сияқты. Өзіңіз құлаққа құйған мына сөз есіме түсті. Болур бір фәрдіден юз фәрді бижай деген. Ибрахим, ақылдыға ишарат, ақмаққа таяғы ләзім екенінді ұмытпа. Шариғатқа рахман қолын созбаған, кәмелі инсан бола алмайтынын сендер де істен шығармаңдар. Жарайды. Бойларыңды жазып, дәреттеріңді алып, асқа барыңдар. Ибрахим! Ибрахим, тоқташ! Араша түсіп, жазадан аман алып қалдым. Ұмытпасын осы жақсылығында. Сүйегің аман ба? Аман, аман. Хазірет ондырмады. Құйрығымнан құйрық қалдырған жоқ. Оразаға дейін бір жамбаспен қалатын болдым ау. Таяқ еттен өтеді. Етіңнің көгергені кеткенде бәрі ұмытылар. Қайда барасың? Базарға ма? Мүмкін ноғайларын бәлсіншеп қайтамыз. Ай, Олжабай, құлағымды сарсыттың ғой.
Сүрейінде осындай ынтамен оқысаң ғой, шіркін. Тоқташ, білмейм. Оқуын оқиым, тыңдауын тыңдайым. Бірақ мима қона бастағанда ұмытып қалам. Көп сөйлемеші. Жеттік пе, жетпедік пе? Әйтеуір бір той жейікші, а? Ассалаумағалейкум аға. Бізге екі бәліш. Барлығын дайындап қойдық. Керуенмен жолға шығасыз. Толған құш құмыра, абайлыңдар, қират олмаңдар. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Аға Сұлтан Құнанбайдың әміріне кеткем жоқ балым. Екі өгіздің құны. Керуенді суытыңдар. Төренің ұлы келді. Төренің ұлы дейсіз бе? Келген Мұхаммед хан апай емес пе? Оны қайтпексің. Ол сен тыңдайтын әңгіме емес. Мен сені қайда кетті десем, аңдығаның кітап екен ғой. Әні бөрш көрейін. Алдымен, қолыңды жоқ кел. Ой. Бөрш. Жұмабай, дереу семейге жүресің. Тапсыра шаланың. Ау жайын біліп ал. Ал Қарабас, сен мұна Жұмабайдың ат көлігін дайында. Болады. Жүр. Шіркін. Ғажап. Ғажап қазылдыр ғой, ә? Физулидің Ләйліме Мәжнінін өз көзімен оқым деп ешқашан ойламаппын. Хисанның алғашқы тарауын оқып шықтым. Біздің даладағы ауызша айтылатын еңлік пен кебектің тағдырына ұқсайды екен. Ей, Ибрагим. Дауанидан дәм таттың. Енді Мұхаммед Физулиден нәр алсаң, даладағы аңызды дастан қылып жазарсың әлі. Ибрагим Құнанбаев, на выход. Хорошо. В земельном споре по отношению озера Таймак вы доказали свою невиновность. Зачем нужно было избивать Абена и Оразбая? Люди Абена и Оразбая угнали лошадей в пяти уездах Тобықты, а также у каракесеков и уаков, живущих по соседству. Свою вину они хотели свалить на Оспана. А что еще оставалось делать Усману? Наоборот, это хорошо. Наконец-то мы узнали правду о Барымте, которая давно замалчивалась. Так, кто же настоящий вор? Хорошо. Убедительно. Однако у меня есть еще одна жалоба. О том, что вы со старшином Аюбаевым между собой поделили скот и деньги, собранные на проведение Балкебекского съезда. Даже приводятся точные цифры. Я тоже могу вам привести доказательства с точными цифрами. Вот, поглядите.
Вы сами избрали меня волостным управителем Комар-Кокшевского уезда. С того самого времени все нашедшие свое решение события были зарегистрированы в этом журнале. Если вы найдете хоть что-то сомнительное, я готов ответить за это. Как вы считаете, превратить медресе в тюрьму – это разве не преступление? Это было сделано не по моему приказу. Это решение управления архиерейства по указу Его Императорского Величества. Судьбу мечети теперь решает архиерей? Я же сказал вам причину. После подобного случая возникает вопрос. Что же будет, если по решению хазрета закроют приходскую школу в Семипалатинске? Пришла срочная депеша от генерал-губернатора Циклинского. Вы свободны. Таково решение генерал-губернатора. Видимо, это такой метод. Метод кнута и пряника. Я думаю, вы знаете, что в местечке Карамала состоится съезд. Губернатор лично приглашает вас и попросил передать тезисы на татарском языке, которые будут обсуждаться на этом съезде. Прошу вас. У меня тоже есть, что сказать на этом съезде. Ассаламу алейкум, абай. Уалейкум ассалям. Ассаламу алейкум, абай. Уалейкум ассалям. Ақжелкеннің шырмауынан аман шыққаныңа шүкір. Бұл шырмау маған ғана салынған шырмау емес, Ербол. Мұның төркіні тереңде жатыр. Қалай? Ауыл аймақ елі шаман ба? Қырдағы жұрт абыр-сабыр. Ал мұнда өзім көргендей мешіттердің бәрі жабылып, молдалар тентіреп жүр. Бас-басымызға бей болып жүре берсек, ертеңгі күніміз бүгінгіден де бұлыңғыр болмақ. Біріңді қазақ, бірің дос. Көрмесең, істің бәрі бос. Біріңді бірің дос көрмей, жауды жақыннан іздесең, көрер күніміз осы. Құдайға шүкір, абай. Бостандыққа шықтың ғой. Әуел Құдай, сонан соң өзіңнің закон білетін алғырлығың. Сонан соң салтанат. Ол да сенің абақтыдан шығуың үшін көп әрекет жасады. Түсінбедім. Мұны мен не айтып қалтырсыңдар? Сол салтанат бүгін сені өз үйіне оңаша күтеді. Мәкіш пен қызы көрші ауылға қонаққа кеткен. Үйінде қыз мәселелері бар. Yeah. Әңгіме шертіп, ән айтып, үй! Жабырқаған көңіліңді бір жадыратып қойсаң. Дұрыс айтады. Иә. Yeah. Қазақы болмысқа сыймайтын өжет қыз ғой ол. Оның айтарының көп боларын да білем. О, ауылдағыларда мені қашан келеді деп тосып отырған шығар. Иә. Yeah. Түзде жүрген жігіттің жағасы кірлесе әйелгесін. Ділді киім кешегіңді беріп жіберген. Реттеліп ал. Не, yeah, дұрыс болған екен.
Кеттік онда. Жүрейік. Қош келдіңіз, мырзам. Рахмет. Төрлетіңіз. Шапаныңызды шешіп қояйын. Жиренше. Біз қызметшілерді алдандыра тұрайық. Немене ентелей қалдыңдар? Одан да асиге барып, шайдың қамына кіріссейік. Мен сізді осы мен үшінші рет көрдім. Иә. Қарсы алдыңызда отырсам да, осы отырысым өңім бе, түсім бе, оға алмай отырмын. Бұл отырыстың мәнін абай түсінбесе, кім түсінер? Дәулетіңіз бен мәулетіңіз асып тұрған шағында залоққа 1000 сом төлеп, абақтыдан шығарып алғанымды ер жігіт басыңызға арсанап отырған боларсыз. Залоққа ақша төлегенім басыңызға құрық салу емес, одан қорықпай-ақ қойыңыз. Өзіңіз білесіз, мен де жерге қарап отырған әулеттен емеспін. Айтыңыз, сіз мені неге мерзіміне бұрын шығарып алдыңыз? Сіз сияқты адамның абақтыда бір күн болса да артық жатқанын қаламаймын. Ал онда үйіңізге неге шақырдыңыз? Ертең ел арасына сөз тарап кетеді деп қорықпайсыз ба? Сөзден қорқамын деп қазақ қыздары әбден жасып бітті ғой. Сүйгеніне қосылған қай қазақтың қызын көрдіңіз? Еңлік пен кебектің, қозы мен баянның күні анау. Қалқаман мен мамырды ат құйрығына сүйретті. Қыз да бір, еркек тоқты да бір. Қазақ қызының қашан бір көзі ашылар екен. Осы жайында сізбен сырласып, ұндасайын деп едім. Ал мен әйгеріммен сүйіп қосылдым ғой. Әрине, әйгерімнің жөні бөлек. Абай болса, әйгерімдер толып жатыр емес пе? Құдай оның бақытына сізді жолықтырды. Бірақ бұл маңда сіз сияқты адам жоқ. Жалғыз абай кімге жетсін? Япырмай, қазақ арасында сіз сияқты өжет қыз болар деп ойламаппын. Мынандай оймен сізге жар таңдау да оңайға соқпас.
Оныңыз рас. Мені айттырған жігітім, дәл осы кездесуден кейін іргесін аулаққа салатын шығар. Өзі білсін. Есесіне, мен сізді жолықтырдым. Аспандағы жарық жұлдыз іспетті. Сіз әрқашан менің өміріме сәуле шашып тұратын боласыз. Маған сол да жеткілікті. Шай дайын. Жұмабай аға, ассаламу алейкум. Уалейкум салам. Сайтан қоғандай, сап етіп келе қалыпсыз ғой. Әй, шәншәр, әй. Шынымен сайтан қоқ келді. Өзің бойың өсіп жігіт болып қапсың ғой. Рахмет. Ахмет Риза Хазірет өзінде ме? Иә, иә, осында. Сен барып жинала бер. Мырза саған дереу қайтсын деп жатыр. Тоқтаңыз. Мен асығыс едім, қонақ күтуім керек. Таң атпай қай қазақ қонақ күтуші еді? Үлгересің әлі. Бар, жинала бер. Қап. Жолды бөгеген ай. Көкшетаудағы аға Сұлтан Шыңғыс төренің ұлына қызмет көрсетуге Мұсабай пақырыңыз дайын. Керуен басы мен ақшымсырларға ескертіңіз. Мені төренің баласы емес. Немерені Әлімбай көпес деп таныстырасыз. Сапарға қамданыңыз. Қапалда күтем. Ләппай. Аяқ асты шақырған несі? Бөжей Кеңгірбай атасы жерленген қыстауын даулап, дуанға кісі шаптырып, арзылыпты деген естімем. Ел арасы тыныш па әйтеуір? Қайдан тыныш болсын? Әй, сен мына қоржынға зілдей қылып не сабағансың? Кітап қой. Бұқарадан алдырдық. Тез жүріңізші. Әлі Мұсабай көпесінің үйіне баруым керек. Әй, жол ұзақ. Көп бөгелмейік. Төренің ұлы келді ме? Кімді айтып тұрсың? Мұсабай көпес күткен қонақты айтам. А, әлгі алыстан келген Келбетті мырзаны айтып тұрсың ба? Иә, иә. Бір қарағанда көз байланатындай жігіт екен. Қияқ мұртығандай, жүріс тұрысы да өзгеше ғой шіркін. Айтпақшы, олар таң намазынан кейін аттанып кеткен. Қалай? Солай. Қап. Жұмабай, қайдан ғана сап етіп келе қалып еді? Ал, абай, Ералы жазығына да іліндік. Сүт пісірілдің уақытта ауылға да жетеміз. Тарттық. Әбіш ауылда ма? Буынып, түйініп сені күтіп отыр. Тәкежім болса қарамолада. Ешкімге бағынбаған қазақтың дәстүрінен шыққан дала заңы бар. Әз дәукенің жеті жарықса, оған қоса мұсылманның шариғаты бар. Енді бұл ережені дендірмек екен. Империя отар елдің адамына закон жаздыра қоймас. Сонда да болса дауына түсіп, атымызды айтып көрейік. Не дедің, абай? Мына бағананан ақ шатырдың оң жақ қапталына жақсылап байлаңдар. Шыңғыс болысынан әр түтіннен бес ұсақ мал,
бір ірі қарадан жинайсыңдар. Союға жарайтын болсын. Сиязға ерте қамданыпсыңдар ғой. А? Сендер көп мал жинап, ұлықтың аузын ертерек майлауға кіріскенсіңдер ме? Біз де қарап қалмаспыз. Сияз күнде өтіп жатқан жоқ. Қоңыр көкшеден сендерден асыра мал жинаймыз. Ей, әбен. Малыңды босқа шашып қайтесің. Ұлық сені көзіне ділмес. Көптің бір емессің бе. Әбен ау? А? Мен мұна сөзге шыдамас едім. Көптің бірі қолтықтың кірдек бетті ме сені? Оразбай, сен осы алагөт торғай құсап, анда бір, мында бір қон, кісі арасына от салғаныңды қашан қоясың? Көптің бір емес екенімді уақыты келгенде білетін боларсыңдар. Біз бұл жолы бекерге мал шашпаймыз. Ұлық түсетін орданы мен өзім тігем. Қанай жігіттер, не қылдыңдар? Байладыңдар ма? Әбен-ай. Оу. Оу, Әбен-ай. Ай, абай-ай, абай. Жолың болмас сенің. Қудалада жалғыз қалдырып, көзімізге көкшіп дүймелеттің ау. Не дейсіз? Сорақ салда. Не айттыңыз? Біз оны абақты да жатыр деп. Екі көзіміз төрт болып, дұға тілеп жолын күтіп жатсақ, оның не істеп жүргенін білесің бе сен? Не жағдай болыпты, тыныштық па? Анау қаланың салдақы салтанат. Мен ал деп Абайды өз іздеп барыпты. Қырда қатын бала шағам бар десе, қырдың салпетек қызы менің теңім ба депті. Ой, қаншық. Ала жаздай менің жанымда боласың, ендігі қызығыңды өзім ғана көрем деп. Олар бізге тізесін батыруын қоймады. Тағы да топ алдында масқаралайтын болса, қан төгіспей тынбастым. Абайдың абақтыда жатқанын пайдаланып, келе жатқан ұлықтың бетін өзімізге қаратып алуға кірісу керек. Әйтпесе, барымтаның бәрін бізге жаппақшы. Майырға жақсылап сыйдайындайық. Кілең жорғамен жүйрік болсын. Әрине. Тай тұяқ көрсе, майыр жалп ете қалады. Абай дос жолы әшікер еліп, ит жекен қайтады жүгері көрек. Көреміз. Сала саманың әуселесін.
Ассалаумағалейкем. Таныштық па? Алла жаздай, жүзімді көрмегенге жатырқап қалғансыңдар ма? Қалада жатып алған өзің қатын алды дей ме? Оны қайдан шығарып жүрсіңдер? Тоқалың екеумізге қора салдырып, жапан түзде жатақ қып тастап, қараң дүзген сен емес пе? Абақтыда жатырма десек, көсіліп төрде жатыпсың. Абай, абай деп асты үстіңе түскеннен басқа не жазығымыз бар еді? Сен аға сұлтанның ұлы болсаң, мен аға сұлтан Алшынбайдың немере қызымын. Маған мұны үйде біреу шай бере ме, жоқ па? Тоқалыңа бар. Мүмкін сол берер. Өсек аянға сенбеңдер. Мөрлеріңді осыңдар. Мен мұнау қайдан сап еді қалды. Шалшауқанды жинап алып, немене көрлеп жатсыңдар. Қағаздарыңды қаттап жатқандарыңа қарағанда, сиездің ережесін жазып жатқан сияқтысыңдар ғой. Әкел. Біздің де үлесіміз дейсің. Оразбай. Ей, араласпа! Оспан, Оспан! Жібер! Жібер! Қой, Оспан, жетер! Аналар арызын жазуын тоқтаттады. Құралын шаптасам. Албасалама, Оспан. Қамалды отырған Абайға зияның тиет. Абай ауылда. Мән жайды біліп келдік, мен осында жіберді. Солай ма? Мұна түргелеңнің сиқы жаман. Осап шыққан дұрыс болған екен. Бірақ Абайдың ауылды екенін аналар естімей ақ қойсын. Оны Оразбайдың құйрығын бұтына қысып қашып бара жатқанын қарашы. Жетер, жетер. Жетер, қайтайық. Оспан. Оспан, қайтайық. Жоқ. Менің семейде шаруаларым бар. Қиуадан шауы, қисынын тауы.
See you.